футболдан қазақстан Кубығының бірде төрт финалдық ойындары аясында ордабасы командасы өз алаңында жеңіске жетті Шерек финалдың алғашқы кездесуінде шымкенттік клуб қызыл жар командасын екі де жеңді әдеттегідей қажымұқан атындағы орталық стадионға жергілікті жанкерлер көптеп жиналды жанкүйерлер ауа райының қолайсыздығына қарамастан ордабасы ойыншыларына зор қолдау көрсетті бірінші таймда қарсыластар есеп аша алған жоқ екі жақта жиі шабуыл ұйымдастырғанымен алғашқы кезеңде ойыншылар тең тарқасты екінші таймда ордабасы ойыншылары белсенділік танытты Севалот садовский 74- төртінші минутта қақпаны дәл көздеді жанкүйерлердің қолдауынан қуат алған асқаттағы бергенде 77 жетінші минутта есепте еселеді осылайша жерлестеріміз алғашқы ойында жеңіске жетті енді қарымта матч 7-ші маусым күні қызылжар командасының өз алаңында өтеді айта кетсек ордабас мен қызылжар ойыны барысында қазақстан республикасы кубогының чемпионы биік шымкент клубының футболшы қыздарына құрмет көрсетілді оларға гүл шоқтары қаржылай сыйлықтар тарту жасалды еске салсақ сәуірдің жиырмасы 26 шы күндері аралығында өткен доп Бейік биік шымкент клубының футболшы қыздары жеңіске жетіп ел Кубығы жолындағы жарыстарда қатарынан 14 рет болатын нұрқанат Жарлықап, айғақ